Ақтөбенің атауы туралы түрлі аңыз әңгімелер аз емес. Мысалы, бұрын бұл маңда әппақ бор тастар көп болған дейді. Сондай тастар тау болып үйіліп, алыстан мен мұндалап көзге ағарып көрінеді екен. Алғашқы бекіністе сондай бір төбенің басына салынған деп айтылады. Ол рас сияқты. Себебі қаланың ескі бөлігінде төбе көп. Мысалы, біз қазір дәл сондай төбенің жанында тұрмыз. Тарихи деректерге сүйенсек, 1869 жылдың мамыр айында Елек пен Қарғалы өзендерінің қосылған жерінде Ақтөбе әскери бекінісін салу туралы шешім шығады. Тапсырманы орындау үшін Петербордан флигель адъютант граф фон Борг бастаған жасақ келген. Сөйтіп бекіністің негізі қаланып, арада 5 жыл өткенде сол жерде қала құрылысы қарқынды жүре бастайды. Актюбинск деп аталған жаңа қала Атарвановка, Татар Слободасы, Құрмыш ауданы болып бөлін. Ең алғашқы көшелердің бірі Гарнизонная көшесі. Бұл көше әлі солай аталады. Осы қалада тұрамын, ескі қаланың тұрғынымын, көппен тұрамын. Көше енді бұрынғыдан өзі жақсарып жатыр. Жақсы көшелер. Өзі Ақтөбенің енді бүкіл жағдайлары жақсы болып жатыр ғой енді. Бұрын көшелері шамалы. Нашарлау, қалаймысы солай жаңағы, мынандай асфальт ішігі жоқ. Қазір бәрі жақсы. Қаланың ескі бөлігінде тарихи ғимараттар көп. Мысалы, мына ғимарат ерекше сәулетпен салынған. Халық арасындағы аңызға сенсек, өз заманында бір бай көпес салдырған екен. Ал тарихшылар болса, кеңес үкіметі кезінде әкімшілік кеңсе ретінде тұрғызылған дейді. Әр кезеңде әртүрлі қожайыны болған. Соңғы жылдары тарихи өлкетану музейіне айналды. 1965 жылы сол музейге берілетін болып, негізінен мұнда жөндеу жұмыстары жүргізілген, бұның залдарға бөлу, олардың есіктерін кеңейту сияқты көптеген жұмыстар жүргізілген. Қазіргі кезде музейіміз апатты жағдайда, бұл 3 жылға жуық уақыт бойына музейіміз жабық болды. Қазір енді біздер жаңа ғимараттамыз, жаңа ғимарат заманауи үлгіде. Осы батыс өлкесінде ерекше бір ғимарат деп айтуға болады. Ташкент темір жолы салынғаннан кейін қала тез дами бастады. Одан бөлек өңірде хром рудаларының мол қоры болғандықтан бірнеше өндіріс орны ашылып, Ақтөбе ренген зауыты іске қосылды. Бүгінде Ақтөбе хром қосындылары зауыты өнімнің 6 түрін шығарып отыр. Оның 97% әлемнің 40-тан астам еліне экспортталады. Ақтөбе десе, қазақтың батыр қызы Әлия Молдағұлованың аты қатар аталады. Осы өңірде дүниеге келген әрбір төртінші қыз балаға Әлия есімі беріледі. Осыдан тура 30 жыл бұрын қалада Әлия іздестірушілер жасағы да құрылды. Олар соғыс болған жерлерді аралап, хабарсыз кеткен жауынгерлер туралы түрлі ақпарат іздейді. Батырын ұлықтаған, дәстүрін ұмытпаған өңір қазір қарқынды дамып келеді. Тек тәуелсіздік жылдарының өзінде 100 деген жаңа нысан бой көтерді. Батыс Еуропа, батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі салынғаннан кейін шетелдермен алыс-беріс көбейді. Әлемнің бірнеше елімен экономикалық мәдени байланыс орнатты.